Солтүстік Қазақстанда тағы да құс тұмауы тіркелді. Бұл жолы жабайы құстар қырылған. Айыртау ауданындағы Саумалкөл көлінің жағасынан 102 үйрек пен 2 шағаланың өлексесі табылды. Сараптама құс тұмауын растады. Жеке адамдар нелерінде құс тұмауы тіркелген жоқ, үй құстардың ішінде. Табылған құстардың саны аз болғандықтан карантин шарасы енгізілмейді. Профилактикалық іс-шара ретінде вакцинациялық жұмыстар жүргізілді осы. Саумалкөл ауылында және Красногорка ауылында барлығы 5700 бас құс вакцинацияланды. Өткен жылы Теріскейде үй құстары жаппай ауырып, салдарынан 900 мыңға жуық қанаты қырылып қалған еді. Оның 800 мыңнан астамы құс фабрикаларында тіркелсе, қалғаны тұрғындарға тиесілі. Үлескелерді жоюға және құс иелеріне өтемақы төлеу үшін 960 миллион теңгеден артық қаражат бөлінді.